Ақ дайым оңдасын, оң жолына бастасын. Ата жұрт елің ардақтап, аруақтарың қолдасын. Үйлеріңнің төріне жақсылық келіп орнасын. Төрт құбылаң тең болып, еш жамандық болмасын. Аман болсын мал басың, қыдыр болсын жолдасың, жоғары болсын жұлдызың, бақытты болсын ұл қызың. Ұрпақтарың қажымайтын қайратты болсын, талмайтын талапты болсын, самғайтын қанатты болсын. Керегелерің кеңіп жатсын, шаңырақтарың шалқып жатсын. Бата дарып бастарыңа бақ қонсын. Аллаху акбар. Ой, апа, рахмет сізге. Соны жаз да жіберіп қой. Бәрі сұрайды осы батаңызды, керемет айтады деп. Бата беріңізші. Көтерейік білекті, нұрға бөлеп жүректі. Мағжанға бата берейік, ағынан айтып тілекті. Мағжанымыз сүйкімді болсын, өнер білімге икемді болсын, жақсы жолды таңдасын, қырандай бір биік самғасын, ары адал жаны жас, құрбысынан қалмасын. Аллаху акбар. Түндерің тиіш болсын, үйлеріңе ырыс қонсын, келіндерің есті болсын, ұлдарың сесті болсын, балаларың қуаныш әкелсін, немерелерің жұбаныш әкелсін, орындарың төр болсын, дастархандарың мол болсын. Осы үйге ырыс қонып, бата дарып бастарыңа бақ қонсын. Аллаху акбар. Балаларым, құлындарым, алтындарым, жаңа жылдарың құтты болсын. Жаңа жыл сендерге жақсылық әкелсін, береке бірлік әкелсін. Иә. Алла біріңді бірің сыйлаңдар, құрметтеңдер. Үлкеннің тілін алыңдар. Артық айтқан сөзі болса кешіріңдер, кешірімді болыңдар. Ақылды болыңдар, сабырлы болыңдар, зейінді болыңдар. Білімді болыңдар. Қазіргі заман білімдінің заманы. Дендерің сау, бастарың аман болсын, істеп жатқан істерің Алла берекесін берсін. Мал бастарың өсіп, сай-сайға сыймасын. Ата-аналарың аман болсын, ел жұрт аман болсын, халық аман болсын. Береке бірліктен ажырамаңдар. Ұрпақтарыңды береке бірлікке үйретіңдер. Кешірімді болыңдар, ақылды болыңдар, сабырлы, зейінді болыңдар. Жылдарың, жаңа жылдарың құтты болсын, жақсылық әкелсін, береке бірлік әкелсін, молшылық әкелсін жыл. Қосақтарыңмен қоса қарыңдар, балапандарыңның қызығын көріңдер. Әке шешелерің үлкен ата әже болып сендердің қызықтарыңа тоймай, сендердің балапандарыңды өсіруге ат салысып жатсын. Ләумин апа, бір бата беріп жіберіңіз енді. Асарың асқар тау болсын, жүзерің мұхит көл болсын, сүйенерің ел болсын, дұшманың қара жер болсын, қажымұқандай көш болсын, азамат бол ардақты, мінезің болсын салмақты, өнерлі бол жан жақты, жақсыға елікте, жаманға желікпе. Жұлдызың жоғары болсын, әрдайым шабытты бол, сарқылмас бақытты бол, айналайын. Әумин апа, рахмет. Аллаху акбар, бақытты бол құлым. Рахмет. Апа, мына немереңізге бата беріңіз. Берейін құлыным. Көтерейік білекті, нұрға бөлеп жүректі. Жасминге бата берейік, ағынан айтып тілекті. Жасминіміз сүйкімді болсын, өнер білімге икемді болсын. Жақсы жолды таңдасын, қырандай биік самғасын. Ары адал жаны жаз, құрбысынан қалмасын. Азамат болсын, ардақты, мінезі болсын, салмақты, өнерлі болсын, жан жақты. Мықты, әдемі сүйкімді қыз болып өссін. Аллаху акбар. Айтқаныңыз келсін, апа. Әумин. Құтты болсын шаңырағың көтерген, құтты болсын сенің мынау шаттығың, мықты болсын алтын тұғыр босаған, денің сау болып әркез бас аман, жақсылығын аямасын жасаған. Жас отаудың төріне жақсылық келеу орнасын, төрт құлаң тең болып еш жамандық болмасын. Айдынға қонған қосаққу қанаттарың талмасын, махаббаттарың мәңгілік таба берсін арнасын. Ұрпаққа ұрпақ қосылып, әулеттің көшін жалғасын. Арта берсін құт береке дәулетің, сән салтанат салиқалы сәулетің. Қосағыңмен қосағарып мәңгілік, өркен жайсын, өрісті боп әулетің. Ұрпақты болыңдар, бата дарып бастарыңа бақ қонсын. Амин. Сұрасаң бата берейін, үстем болсын мерейін, ықыласпен қол жайсаң ақ тілекті төгейін. Дастарқаның мол болсын, абыройың зор болсын, еңбектерің жемісті болсын. Алла таусылмайтын ырыздық берсін, абыройларың аса берсін. Керегелерің кеңіп жатын, шаңырақтарың шалқып жатсын. Қажымайтын қайратты болыңдар, талмайтын талапты болыңдар, самғайтын қанатты болыңдар. Бата дарып бастарыңа бақ қонсын. Аллаху акбар.